Ал Петропавлда жұмыс бабында қаза тапқан құқық қорғау қызметкерлерінің аллеясы ашылды. Қала көркін аша түскен демалыс орнында ішкі істер органдарының белгісі бой көтерді. Қазақстан полициясының 25 жылдығына арналған шараға қатысқандар 25 шырша ағашын отырғызып, айналасы жасыл желекке бөледі. Сонымен қатар басқарма жанынан музей ашылды. Жиын барысында ашық есік күні ұйымдастырылып, қала тұрғындары полицейлердің жұмысымен танысты. Ал заңгер мамандығын оқып жүрген студенттер күні бойы тергеуші, жедел уәкіл, тіпті басшылық қызмет дублеры сегодня, которые бүгін студенттер менен бастап барлық басшылық құрамын алмастырады, жедел тергеу тобымен бірге жұмыс істеп шақыртуларға шығады. Бұл олардың маман болып қалыптасуына, ертең бізге келіп жұмысқа орналасуына себеп болуы мүмкін.